Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, добрый день, уважаемые телезрители. Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің тікелей эфирдегі кезекті баспасөз мәслихатын бастаймыз. Бүгінгі баспасөз мәслихатында алаңыздың спикері Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы әдеп жөніндегі кеңес төрағасы ғалым Сұлтанұлы Тұрсынбаев. Департамент қызметтің 2020 жылғы қорытындысы және өткен жылы мемлекеттік қызмет заңнамасына енгізілген негізгі өзгерістер туралы баяндайтын болады. Құрметті ғалым Сұлтанұлы, алаңызға қош келдіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыз ба? Үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, мемлекеттік қызмет бағыты бойынша айтатын болсақ, 2021 жылдың 1 қаңтарындағы жағдай бойынша облысымызда 435 мемлекеттік орган қызмет атқаруда. Облыс бойынша мемлекеттік қызметшілерінің штаттық саны 4229 бірлікті құрайды. Нақты саны 3935, соның ішінде жергілікті атқарушы органның қызметкерлері 2290, ал орталық атқарушы органдардың жергілікті департаменттері 1645 мемлекеттік қызметші жұмыс істейді. 2021 жылдың 1 қаңтарындағы жағдай бойынша бос лауазымдардың саны 294. Сонымен қатар мына аудан әкімдерінің мәртебесін өзгеруі мына саяси мемлекеттік қызметшілерінің лауазымдарының санын артуына алып келді. Яғни бізде бұрын 7 саяси мемлекеттік қызметші болса, қазіргі таңда олардың саны 19-ға дейін өсті. Ауысымдылыққа келетін болсақ, есептік кезеңде жалпы ауысушылық 976 адамды құрады. Соның ішінде таза ауысушылық, яғни мемлекеттік қызметтен басқа салаларға ауысып кету 256 қызметші, немесе штаттық санының 6% құрады. Мемлекеттік қызметшілерінің біліктілігін, білімін арттыру бағытында облысымызда бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Мына Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік басқару академиясының филиалында 1431 мемлекеттік қызметші оқудан өтті. Енді осы пандемия жағдайларына байланысты оқудың барлығы Zoom платформасы арқылы онлайн режимінде өткізілді. Өткен жылы 143 мемлекеттік қызметші кәсіби білім алу мақсатында тағылымдамадан өтті. Ал конкурстарға келетін болсақ, өткен 2020 жылы облысымыздағы жергілікті және орталық атқарушы органдарының департаменттерінде 1754 әкімшілік мемлекеттік бос лауазымға конкурстар өткізілді. Конкурстарға жалпы 1841 үміткер қатысып, 982-сі жеңімпаз болып аталды. Ішкі конкурстардың нәтижелері бойынша 376 жеңімпаздың ішінен жоғары тұрған лауазымдарға 266 мемлекеттік қызметші тағайындалды. Яғни бұл ішкі конкурс бойынша тағайындалғандардың 71% құрайды. Конкурстық іріктеудің ашықтығын және объективтілігін қамтамасыз ету мақсатында қазіргі таңда конкурстық іріктеулерге бақылаушылардың қатысу мүмкіндігі қарастырылған. Біздің облысымызда 100% конкурстың барлығы байқаушылардың қатысуымен өткізілді. 2020 жылы тестілеуден өту үшін 2987 адам ниет білдірген, соның ішінде 1707-сі мемлекеттік әкімшілік қызметке, ал 1280-і құқық қорғау органдарына үміткерлер. Шекті мәннен жоғары баға алғандардың саны 673, ол әкімшілік мемлекеттік қызметке, ал 539-ы құқық қорғау органдарының қызметтеріне үміткерлер. Жеке құзыреттерін бағалаудан 1327 адам өтті. В рамках осуществления контрольных функций за соблюдением законодательства о государственной службе и норм служебной этики в 2020 году проведено 43 проверки, из них 15 – это профилактический контроль, 27 – по обращениям физических и юридических лиц, и одна проверка – это контроль по исполнению ранее внесенного представления. В ходе проведенных проверок выявлено 715 нарушений законодательства о государственной службе и нарушения норм служебной этики. Это намного больше, чем в 2019 году. Если в 2019 году за 69 проверок было 470 нарушений выявлено, то в прошлом году 43 проверки мы выявили 715 нарушений. Это говорит о повышении эффективности проверок.
По результатам проверок было внесено 13 представлений и 15 предписаний об устранении норм, нарушения норм действующего законодательства. По результатам рассмотрения внесенных представлений и предписаний госорганами было устранено 179 нарушений из числа устранимых, а также внесено изменение в одно решение комиссии по определению стажа, отменено 9 незаконно принятых государственных актов. Один из них – это прием на работу, один по поощрению, то есть премированию, 6 по наложению дисциплинарных взысканий и 1 по несоблюдению ограничений. Также за допущенные нарушения законодательства к дисциплинарной ответственности привлечено 15 должностных лиц и 1 должностное лицо привлечено к административной ответственности. По итогам проверок из 7 обращений, авторы которых обращались за восстановлением своих нарушенных прав, в 5 случаях доводы подтвердились, и тем самым восстановлены права 12 заявителей из 14 обратившихся. Доля лиц, обратившихся за защитой своих прав, чьи права были восстановлены, составила таким образом 71,4%. В 2020 году Советом по этике Западно-Казахстанской области проведено 13 заседаний, 7 из которых проведены в период карантина в режиме онлайн с использованием видеоконференц-связи, то есть соблюдением всех санитарно-эпидемиологических норм. Всего в отчетном периоде на заседании Совета по этике было рассмотрено 48 вопросов, из которых 28 – это вопросы профилактического характера, а 20 – это дисциплинарные дела. По результатам рассмотрения 20 дисциплинарных дел было рекомендовано наложить взыскание на 14 должностных лиц, из которых 5 за совершение проступка дискредитирующего государственную службу, 9 за несоблюдение требований этического кодекса. Из числа привлеченных к ответственности 2 человека были уволены с занимаемых должностей, 4 предупреждены о неполном служебном соответствии, 6 получили строгие выговора и 2 выговора. Прекращено 6 дисциплинарных дел в связи с отсутствием в действиях должностных лиц признаков совершенного проступка. Но что касается профилактических вопросов, то по профилактическим вопросам было выработано 57 рекомендаций по укреплению служебной дисциплины, реализации мер, направленных на предупреждение коррупции и профилактику нарушения норм служебной этики. Все направленные Советом рекомендации были исполнены на 100%. В 2020 году госорганами области привлечено к дисциплинарной ответственности всего 578 государственных служащих, из которых 304 – это служащие местных исполнительных органов, 274 – служащие территориальных органов. По рекомендациям дисциплинарных комиссий и других уполномоченных органов наложено 99 дисциплинарных взысканий. Но в отчетном периоде досрочно сняты 219 дисциплинарных взысканий, что составляет 37,9% от общего количества наложенных взысканий. По результатам мониторинга, проведенного департаментом в 2020 году, в средствах массовой информации опубликовано 95 негативных материалов в отношении государственных служащих, из которых 22 подтвердились. В результате на 19 государственных служащих, в том числе сотрудников правоохранительных органов, были наложены дисциплинарные взыскания, в том числе 3 человека были уволены с занимаемых должностей. Что касается административной практики, то департаментом по линии контроля в сфере государственной службы составлено всего 11 протоколов административных, из них по 274 статье Кодекса об административных правонарушениях было привлечено 8 человек, то есть это не сдача декларации. 2 человека были привлечены за нарушение конкурсных процедур, и 1 человек привлечен к административной ответственности за принятие на работу лица, ранее совершившего коррупционное преступление. 10 административных протоколов рассмотрено в сокращенном порядке, сумма штрафов составила 666 720 тенге, и 1 административный протокол в связи с неуплатой штрафа был передан для принудительного исполнения частному судебному исполнителю. Мемлекеттік көрсетілетін қызметтер бағыты бойынша айтатын болсақ, бүгінгі таңда мына елбасының тапсырмасы бар, 2020 жылы 90% электрондық қызметтер
қызметтер электрондық нысанда қол жетінді болу керек деген. Қазіргі таңда облысымызда көрсетілетін қызметтердің 90% электронды түрде алуға қол жетінді. Мониторингтің қорытындыларына сәйкес, жалпы облысымызда 360 қызмет түрі бойынша 4 миллион 271 мың 163 қызмет көрсетілді. Соның ішінде электрондық көрсетілген қызметтердің үлесі 80% құрап отыр. Енді осы бағытта біз қарқынды түрде жұмыс істедік. Департаменттің бастамасымен мүдделі мемлекеттік органдар мен ұйымдардың қатысуымен облысымызда А және Е санаты бойынша жүргізуші куәлік алу үшін тәжірибелік емтиханды қабылдау проблемасы шешілді. Ол біраз жылдан бері шешілмей жатқан. 16 мыңнан астам адам қамтылған 360 іс-шара ұйымдастырылды. Үш электронды қызметті танымал ететін бейнероликтер дайындалды. Тағы да осы сияқты жұмыстар атқарылып келеді. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігімен Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы аясында еріктілерді, яғни волонтерлерді жұмылдырып, халық арасында электронды қызметтерді алу тәртібі туралы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Осы сияқты жұмыстардың арқасында мына жергілікті атқарушы органдардың көрсететін қызметтерін ішінен 93% электронды түрде көрсетілді. Яғни өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 22%-ға артып отыр. Департамент өз қызмет аясында осы мемлекеттік қызметтерінің сапасына бақылау жүргізеді. Тексерулер нәтижесінде 25 тексеру жүргізіліп, 1229 бұзушылық фактісі анықталды. Қызмет алушылардың 12 шағымы қаралды. 4 шағым бойынша дәлелдері расталып, қызмет алушылардың бұзылған құқықтары қалпына келтірілді. Тексеру нәтижелері бойынша 23 ұйғарым енгізіліп, 29 тұлға тәртіптік жауапкершілікке, ал сонымен қатар әкімшілік кодексінің 465-ші бабы бойынша 13 әкімшілік хаттама толтырып, 380 мың теңге үстінде айыппұлдар салынып, бюджетке өндірілді. 2020 жылдың 1 қаңтарындағы көрсеткіштермен салыстырғанда тексерулердің саны мен анықталған заңбұзушылықтардың саны азайғаны байқалып отыр. Бұл дегеніміз мына профилактикалық жұмыстардың белсенді түрде жүргізілген жұмыстардың арқасында. Өткен 2020 жылы агенттік төрағасы Анар Нұралықызының бастамасымен ұйымдастырылған игі істер уақыты қайырымдылық акциялары шеңберінде біздің департаментпен бірнеше шара өткізілген болатын. Соның ішінде мына аялаған алақан қоғамдық қайырымдылық қорымен бірлесе отырып, елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты қиын кезеңде мына Орал қаласындағы аз қамтылған отбасыларға бірінші қажеттілігі бар азық-түлік тауарларымен көмек көрсетілді. Мектепке жол акциясына қатыстық, донор күніне, COVID-19 қауіпті вирусымен күресте медициналық мекемелерге қол ұшын беріп жәрдем көрсеттік. Осы сияқты бірқатар жұмыстар өткен жылы атқарылған. Енді биылғы жылы біз осы жұмысты ары қарай жандандыру мақсатында мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын толуына байланысты игі істерді жалғастырып, мына 30 игі іс акциясын бастадық. Қазіргі таңда мына аз қамтылған зейнеткерлердің аулаларын қардан тазалау жұмыстарын жүргіздік. Одан басқа мына донор күні тағы да осы сияқты іс-шараларға қатысатын боламыз. Мына департаменттен атқарылған жұмыстар бойынша ақпарат осы. Енді заңнамаға енгізілген өзгерістер бойынша айта кететін болсақ, бірінші кезекте мына президенттің жарлығымен жаңа ротация қағидалары бекітіліп, 2021 жылы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізілді. Қазіргі таңда мына саяси мемлекеттік қызметшілер, А корпусының қызметкерлері және бірінші басшылар, облыстық басқармалардың бірінші басшылары ротацияға жатқызылатын болады. Саяси және А корпусының қызметкерлері 4 жылдан кейін, Б корпусының қызметкерлері үшін 3 жылдан кейін ротация жүргізілетін болады. Қазіргі таңда біз анализ жасадық, кімдер ротацияға сәйкес келетінін барлығын анықтап, облыс басшылығына ақпарат дайындап жатырмыз. Енді әрине мына ротация кезінде кейбір қызметкерлер ротацияға жатпайды, яғни ол мүгедек балдары бар, 14 жасқа дейін балдарын бағып отырған жалғыз басты ата-аналар, мына сонымен бірге асырауында қарт ата-аналары бар мемлекеттік қызметшілер және зейнеткерлікке шығуына 3 жылдан кем уақыт қалған және көп балалы болып табылатын ата-аналар ротацияға жатқызылмайды.
Енді әрине осы мәселеде ротацияда тұрғын үймен қамтылу мәселесі де бірінші кезекке қойылады. Яғни басқа өңірге ауысу қажет болатын болса ротацияда, бірінші кезекте сол үй-жай мәселесі шешілу керек. Егер ол жақта үй-жай мәселесі шешілмесе, онда ол ротацияға жатқызылмайды. Сонымен бірге Б корпусының қызметкерлеріне конкурссыз ауысу жаңа қағидалары бекітілді. Яғни мемлекеттік органда тең дәрежелі қызметке ауысу тәртібімен, яғни конкурсқа түспестен ауысып тағайындалады. Немесе жоғары тұрған лауазымға сол мемлекеттік органда кемінде 2 жыл жұмыс істеген қызметкерлер жоғары тұрған лауазымға конкурссыз ауысу тәртібімен баруына мүмкіндік алды. Жекеленген мемлекеттік саяси лауазымдарға 2021 жылдың 31 желтоқсанында бекітілген жарлыққа сәйкес біліктілік талаптары айқындалды. Бұрында саяси мемлекет қызметкерлерінің біліктілік талаптары болмайтын, қазіргі таңда барлық осы облыстық деңгейдегі саяси мемлекет қызметшілерге біліктілік талаптары белгіленген. Және тағы да айта кететін мәселе, мына дипломмен ауылға жобасын мемлекеттік қызметшілерге таратылуы, ол жалпы мына мемлекеттік қызметке үлкен жәрдем болып табылады. Өзгерістер ауылда мемлекеттік қызметтің тартылымдылығын арттыру, мемлекеттік қызметке білікті мамандар тарту мақсатымен қолға алынды. Яғни дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылдық округтегі мемлекеттік қызметшілер сол мемлекеттің жәрдемін алуына мүмкіндік алды. Негізгі өзгерістер осы. Конкурстық рәсімдер оңтайландырылды. Бұрында 3 түрлі конкурс болатын болса, яғни мемлекеттік органда өткізілетін конкурс, барлық мемлекеттік қызметшілер қатысатын конкурс және жалпы конкурс болып, қазір соны барлық мемлекеттік қызметшілер қатысатын конкурсты алып тастады. Яғни қазір конкурстың екі түрі, алдымен мемлекеттік органның қызметкерлері қатысатын ішкі конкурс, егер ол жерде жеңімпаз анықталмаса, барлық мемлекеттік қызметшілер қатыса алатын жалпы конкурстар өткізілетін болады. Негізгі өзгерістер осы. Перейдем к части вопросы. Ответы. Разрешите озвучить вопрос, поступивший от журналиста Жанны Балыкова, газета «Приурале». В 2018 году был запущен пилотный проект о внедрении факторно-бальной шкалы оплаты труда государственных служащих. Насколько известно, результаты успешны в части хорошего повышения зарплаты и стимуляции труда. В настоящее время пилотный проект реализуется в 7 государственных органах. Это агентство по делам государственной службы, Министерство юстиции, агентство по противодействию коррупции и в аппаратах акимов Мангыстауской области, городов Нур-Султан, Алматы и Шымкент. Сегодня уже 21 год, прошло 3 года. И когда эти успешные изменения коснутся государственных служащих в нашем регионе? Спасибо за вопрос, он очень актуален. На самом деле, конечно, государственные служащие должны получать адекватную заработную плату, конкурентоспособную заработную плату. И поэтому вот пилотный проект по внедрению факторно-бальной оценки труда был внедрен, успешно прошел. Я думаю, что все те государственные служащие, которые попали под действие вот этого пилота, почувствовали на себе положительные сдвиги. Да? И поэтому, согласно посланию главы государства Касым-Жомарта Токаева, внедрение новой системы оплаты труда планируется с 1 июля 2021 года, то есть с 1 июля все государственные служащие, которые не были даже задействованы в пилотном проекте, они будут получать зарплату согласно факторно-бальной шкалы. Спасибо за ответ. Следующий вопрос. В последние годы наблюдается постепенное сокращение штата государственных служащих в Казахстане. Сколько было сокращено их в нашей области за 2019-2020 годы и сколько из них сотрудники вашего департамента? И в прошлом году сотрудники департамента агентства Республики Казахстан по делам государственной службы по Западно-Казахстанской области получили бонусы за 2019 год. Да? Назовите причины, пожалуйста, по которым сотрудники департамента, попавшие под сокращение в 2019 году, не получили бонус за отработанное время. Ну, здесь даже можно сказать два вопроса, да, вот сколько было сокращено. Ну, в 2019-2020 году фактического сокращения государственных служащих не было, в 2019 году вообще не сокращалось. В 2020 году в связи с передачей функции по ветеринарному надзору в комитет ветеринарного контроля и надзора Министерства сельского хозяйства
из управления ветеринарии и отдела ветеринарии в районах было передано 50 штатных единиц на центральный уровень. То есть это не сокращение, а передача функций. И что касается сокращения в нашем департаменте. В нашем департаменте в 2019 году сокращения как такового не было. Агентство по делам государственной службы и противодействия коррупции разделилось на два самостоятельных ведомства. И в связи с этим 6 единиц, которые у нас занимались профилактикой коррупции, были переданы в департамент по противодействию коррупции. То есть это не сокращение, а это передача функций, передача штатных единиц. И все те лица, которые прошли оценку деятельности по итогам 2019 года, получили бонусы, даже в их числе сотрудница, которая вот в самом начале января 2020 года была уволена в связи с выходом основного работника. В 2020 году она практически не работала, но несмотря на это, она получила бонусы за 2019 год. Поэтому сокращения не было и выплата бонусов. А есть ли факты, где сотрудники не получили бонусы? В пилотных государственных органах все сотрудники должны получить бонусы. Но в нашей области это только вот наше агентство, наш департамент, да, поэтому за другие области я говорить не могу. Вот в тех областях, в других областях, возможно, такие факты, возможно, были, я об этом не знаю. В нашей области только один государственный орган, агентство по делам государственной службы, которое в 2019 году работало в рамках вот пилотного проекта. Позднее уже туда были включены сотрудники департамента юстиции. Бонусы получили все? Наши сотрудники бонусы все получили. За бонусы за 2020 год мы будем получать в 2021 году. Үлкен рахмет, Ғалым Султанұлы, жауаптарыңызға. Уақытыңызды бөліп, балаңызға келіп, толық ақпарат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі баспасөз мәслихатымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.